қан қысымымен байланысты ауруларды үйде емдеуге болмайды. Дәрігер Қуанышбек Дәулетбаев қан қысымын қалпына келтіретін кеңестер берді. Маманның айтуынша, шылым шегу, аз қимылдап, көп тамақтану, майлы және тәтті тағамдарды жеу қан қысымының жоғарылауына алып келеді. Ал қан қысымының жоғарылауы өз кезегінде белгілі бір организмді, яғни жүрек, ми, көз, бүйрек жұмысын бұзады. Негізінен қан қысымын реттеуге арналған кеңестер бұлар: біріншісі, дәрігер қан қысымын емдеу үшін дәріні ұзақ мерзімге жазып береді. Денсаулық жақсарған соң дәрі ішуді тоқтатпай, оны дәрігер айтқан мерзімге дейін ішу керек. Еш жеріңіз ауырмаса да 3, 6, 9 ай сайын ауруханаға барылып тексерілу және күнделікті бастап, сол жерге сағат сайын қан қысымының қалай өзгеретінін жазып отыру маңызды. Екіншісі, қан қысымын емдейтін 100-ге жуық дәрі бар, бірақ оның әрқайсысы барлық адамға жарай бермейді. Кейбіреуінде аллергия басталуы мүмкін, сондықтан да дәріні тек дәрігер кеңесімен тағайындау және де таңдау керек. Үшіншісі, күнделікті рациондағы тұз мөлшерін азайту. Өйткені тұз ағзада судың көп жиналуына әсер етеді, ал су өз кезегінде қан қысымын көтереді. Кептірілген балық, қуырылған ет, кәуап, яғни шашлик сияқты тағамдарды жеуге болмайды. Төртіншісі, өмірде әртүрлі жағдайға байланысты болатын күйзелісті, яғни депрессия, ашушаңдық, агрессия деген сияқты неше түрлі психологиялық өзгерістерді азайту. Бесіншісі, күнделікті кем дегенде 30-40 минут жаяу жүру. Мысалы, 2 аялдама ерте түсіп қалып, жұмысқа жаяу баруға болады. Соңғысы, егерде зиянды әдеттеріңіз болатын болса, яғни атап айтқанда шылым шегу, ішімдік ішкен жағдайда оны дер кезінде тоқтату. Қан қысымы мен қиындық бар кезде артық салмақ қосуға болмайды. Ал бұл емдеу процесін тежейді.